көргенін тіліп жарып толқынды тағы құлас сермедім көгарал мен табысып желкен жүрегі өрелім ақшалдар мен жарысып құлаш шырып келемін аха көптіреп теңіздеттесі адаммын жаралғалы ет жүрек бекіре бас қаламның шортасындай қаттымын құлаш құлас сазанның сорпасындай тәттімін Бәрекелді. Қош келдіңіз. Мереке құтты болсын, төрлетіңіз. Ал қайырлы таң дейміз, мереке құтты болсын. Қайырлы таң. Құрметті көрермендер, енді таныстыруды қажет етпейтін біздің керемет әншіміз, қонағымыз, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Елмұра Жаңабергенова біздің дастарханымызға келді. Қош келдіңіз. Қош келдік. Мереке құтты болсын. Рахмет. Күн мен түннің теңелетін, табиғаттың түлеп, түрленетін керемет мезгілі ғой енді бұл. Біздің өзіміздің төл мерекеміз. Құтты болсын. Сіз қалай тойлатасыз бұл мерекені? Елмұра ханым, енді өнер адамдары үнемі гастрольде, оның үстіне тіпті шет елдерде де жүреді. Наурыз мейрамын насихаттап, ұлттық өнерімізді насихаттап, наурыз көже жасап үлгересіз бе? Жалпы сіздің шаңырағыңыздың дәстүрі қандай? Енді мен енді әрине осы наурыз мерекесінде өнер адамдары үйде отырмайды, бірақ мен сол 20-сынан бастап қам жасаймын. Тіптен 19-нан деп айтсам да болады. Сол 20-сы күні кешке сол етімді пісірем, қазымды пісірем, дәндерімнің барлығын жаңағы суға салып, жібітіп, дайындап қоям. Өйткені енді олар қатты дәндер. Етті де ұзақ пісіру керек болады, бәрін дайындап, пісіріп, сөйтіп қоямыз, бауырсағымызды, дастарханымызды бәрін жасаймыз. Өйткені біз енді өзіміз көп ағайындымыз, осы жерде туған туысқандарымыз бар. Мен өзі баланың үлкені болғаннан кейін, көбісі сол біздің үйге ең бірінші жаңағы ата-анамыздан кейін құттықтап келеді. Сіздің шаңырақта келеді? Менің шаңырағыма. Мен екінші үлкен шаңырақ болып есептелем. Сондықтан да енді менде барлығы дайын әзір тұру керек. Қазір біздің отбасымызда наурыз көжеміз пісіп, дайындалып жатыр. Енді біздің шаңырағымыздан наурыз көжедің дәмін татыңыз. Рахмет. Манауыз қандай керемет. Жалпы бүгін студиямызға келген меймандарымызды. Елмұра ханым, жалпы енді шетелге жаңа жиі шығасыз деп айтып жатыр ғой енді. Қазақтың өнерінің туын желбіретіп
осы шекарадан асып, қанша елдерге танытып жүрсіз. Осы 22-ші Наурыз күні шетелде қарсы алып көрдіңіз бе? Басқа шет мемлекеттер қалай тойлайды бұл мерекені? Ерекшелігі неде? Мен енді өте көп болдым деп айта алмаймын, бірақ енді шетелде көп жүрдім. Осы дәл Наурыз күні тек мен болған жерім Түркияда болдым. Сосын я Түркияда ғана болдым. Жалпы түркі тілдес халықтары керемет өте көлемдетіп тойлайды ғой Наурызды жаңа күнді. Несімен ерекшеленеді екен, есіңізде ме? Түріктер қалай тойлайды Наурызды? Енді жалпы бізден алыс емес. Осы өзіміздің дастархан, өзіміз сосын жаңағы әні бар, бейі бар, бір мұсылман халқының барша мерекесі ғой бұл, сондықтан да өздерінің ұлттық жаңағы дүниелерін көрсеткісі келеді, ұлттық салттарын көрсеткісі келеді. Жаңағы көбіне сол түрік халқы мынау музыкаға, әуенге, әнге жақын қалып қой, көңілді қылып сонда өткізуге тырысамын. Сіздер енді домбырамызбенен ән шашуымызды айтамыз. Қазір бізге байланысқа шығып отырған көрерменіміз бар екен. Ақтөбеден Несібелі ханым, әже батыста қалай тойлайды екен, ендеше байланысып көрейікші. Жақсы. Амансыз ба? Қайырлы таң, Несібелі апа. Аха, саламатсыздар ма? Қайырлы таң ұжымдары. Басталғаннан қарап отырмын. Бүгінгі күн ерекше, ұлыстың ұлы күні өте жақсы. Қарап сүйсініп отырмын манадан. Оң жағыңызда бүлдіршіндер, Наурыз айында дүниеге келген. Сол жағыңызда ақ дастархандарыңыз дәммен толы. Келген қонақтар, әншілер де өте сіздің студияңызды бүгін бір ерекше безендіріп отыр. Бүгінгі ерекшелігі манадан қосыла алмай отырғаным, мына бүлдіршіндердің арасында менің де бір немерем бар, Базарбаева Қарақат деген. Осы Наурыздың 25-інде беске толады. Соның арқасында бүгін міне желіге шығып, бүтін Қазақстан, осы біздің сіздер ұжымымыздың Таңшолпан ұжымын Наурыз мерекесімен құттықтап, алыстағы құда-құдағай жекжаттарға да Наурыз мерекесі құтты болсын дегім келген. Несібелі апа, жалпы батыста Ақтөбе өңірінде қалай тойлайды? Қандай ерекшеліктері бар? Ақтөбе өңірінде де осы егемендік алғаннан бері өте жақсы, жылдан жылға көркейіп келе жатыр. Биыл ода жылдан жылға аса түсеміз. Ақтөбеде де президент паркіміз бар. Сонда кеше де өтті, неше жалпы айтсақ осы мына амал күні деп жатырмыз ғой, 14-ші Наурыздан бері басталып кетті бізде де Ақтөбеде де. Өте жақсы тамаша тойлаймыз Наурыз күнін. Несібелі апа, көп-көп рахмет. Жылда осы ұлық мерекемізге аман есен жете беріңіз. Кең дастарханда немерелеріңіздің ортасында аман болыңыз. Көп рахмет сізге хабарласып, жылы лебізіңізді білдіргеніңізге. Көп рахмет. Немір апа, енді биыл Астананың 20 жылдығы, сіз енді Астананың белді әншілерінің бірегейсіз. Биылға қандай жоспар бар? Менің жалпы жоспарым өте көп. Біз енді дәстүрлі әншілер, өзімнің жаңағы бірден келе сала сіздердің қастарыңызға өзім жайлы айтып кеткенде, мұны халқымызды бір құттықтап алғаным жөн еді бірінші. Ендеше мархабат әрине. Барша қазақстандықтар, қазақ елі, осы қазақ жерінде тіршілік етіп жатқан барлық халықтарды бүгінгі әз Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Әрқайсыңыздың отбастарыңызға бақ береке дарсын деймін. Екінші, өзімнің өсірген әке шешем, ата-анамды құттықтағым келеді, бауырларымды құттықтағым келеді, туған туыстарымды құттықтағым келеді. Мынау телеарнаның ұжымдарын құттықтаймын. Үнемі шаршамай талмай жұмыс істеп жатырсыздар. Өте әдемі, біз көріп отырамыз. Осы елімізге тек қана жақсылық, Алланың нұры тасы берсін деймін. Ал енді жаңағы қойып отқан сауалыңыз 20 жылдыққа келейік. Астана қаласының 20 жылдығына байланысты. Өте көп жоспарым жалпы. Біздер енді дәстүрлі әншілер көбіне жаңағыдай бір толық суды дамудың үстінде жүреміз ғой. Бір сондай бір кезеңдерден өтіп жүреміз. Мен ойлаймын, қазір енді менің сол бір
қанатымды кең жайып, ақылға, ойға әбден толқысып, бір үлкен жұмыс жасаймын деген ойға нақты жаңағы тұжырымдадым. Соған келістім өзімнің ойыма. Сондықтан қазір Алла жасса, мынау Қазақтың киелі жері 362 әулие шыққан, 363 деп жүрміз қазір Әбіш ағамызды қосып, марқұм ағамызды. Маңғыстаудың жерінен бастағалы отырым. Осы жерде өзімнің үлкен біраз кештерімді, концерттерімді өткізбекпін, одан кейін Қарағандыда өткізбекпін. Осындай өзім жаңағы концерттік графигін жасап, Қазақтың жерін аралап, өзімнің осында елмұра қыздарының өнерімен, жырымен сусындасын деген оймен. Бір жағынан бұл енді мәдени мұра, бір жағынан рухани жаңғыру деген осы деп есептейм. Біздің де үлесіміз солай болу керек. Елмұра ханым, жоспарларыңыз сәтімен жүзеге асын дейміз. Біздің бағдарламамыздың аяқталуына санаулы минуттар қалды. Бірақ хабарымызды қорытындыламас бұрын өзіңізден бір тағы қонақ кәде сұрағымыз келеді. Ал біз көрермендермен қоштасып алайық және бағдарламамызды сіздің әніңізбен аяқтаймыз. Ардақты ағайын, мереке құтты болсын. Біздің арнаны таңдағандарыңыз үшін, бізбен бірге болғандарыңыз үшін көп рахмет. Наурыз құтты болсын. Құрметті көрермен, әр шаңыраққа бақ келсін және ол баянды болсын. Таңшолпанның шығармашылық және техникалық ұжымы, жүргізушілер және біздің қадірлі мейманымыз сіздерге тек қана шаттық, береке, бірлік тілейді. Мереке құтты болсын, әр шаңырақта ұлттық арна қосулы болсын. Ауламай көңілін қалқымның, қалай шатыныш жатармын. Өзіңді көрсем көр қалқым, таусуындай тасармын. Құлақ қойсаң қазірде қызметімді жасармын, жырсандықтың қақпағын айқары саған ашармын. Төрт аяқты тең тастап, жорғандай ала қашармын. Бір жеткізсем тоқтаусыз, таңнан доу таңға асармын. Моншақтай тіссем жыр толғау, қызыңның жолын тосаргым. Шөліркеп қалсаң жараңдар, мейіріңді қазір басармын. Бейіштің зәм-зәм суындай, балтатыған шырын сөз тартуды қазір жасармен. Сондықтан қалқым сағына, қауышып тұрмын тағыда. Қолқаңды айт қалаған, жарасар менде жабыңа. Бұйра бермес мұндай сөт, аяулы қалқым бағыңа. Әй, бұйра бермес мұндай сәт, аяулау қалқым бағыңа. Көп рахмет, наурыз Алла ризы болсын. Аман болыңыздар. Алыс дейдіңіз, біз үлгермейдіңіз алыс дейдіңіз.